Кезінде Аяри деген атпен шығып, ән шырқаған Ару қазір бір ғана бағытты таңдаған. Ол тіпті өзінің мамандығы журналистикадан да бір жолата қол үзген. Ия, бұл Әсел Садуақасова. Ол тек қана кино әлемінде бой көрсетемін деп отыр. Әсел өзінің киноиндустриясындағы жаңалықтармен бөлісті. Еліміздің шоу-бизнес саласында Әсел Садуақасова өзін топпен де, жеке әнші ретінде де көрсеткен болатын. Журналист мамандығымен де нанын тауып көрді. Алайда қазіргі таңда түбегейлі кино саласына бет бұрған. Просто кино я люблю больше. Мен киноны бәрінен бұрын қатты жақсы көремін. Алғаш 17 жасында Абай, Қарпықовтың шақыруымен Саранча фильміне түскен кезде киноға деген махаббатымды, оны шексіз жақсы көретінімді түсінген едім. Сондықтан кино мен үшін бүкіл әлем. Отандық фильмдерде әуелі актриса болып бастаған Әсел бүгінде білдей бір продюсер. Ол өзі және өзге де әріптестері үнемі комедиялық жанрда кино түсірулерінің себебін түсіндірді. Другие жанры они стоят дороже, это раз. Киноның басқа жанрлары қымбат тұрады. Бұл бір. Триллер, драма жанрлары тіпті әлемдік прокатқа қомақты сома жинай алмайды. Біз мәселен мен болайын, Нұртас, Нұрлан, Асқар және өзгелер киноға қаражатты өзіміз табамыз. Бірімізге меценат көмектессе, келесіміз product placement іздестіреміз. Яғни біз үшін белгілі бір бюджетті жоғарлатудың мәні жоқ, өйткені күйіп кетеді. Ақшамызды жоғалтамыз. Сондай ақ Әсел Садуақасова биылғы демалыс маусымын керемет өткізіпті. В этом году я сделала себе достаточно большой отдых. Бұл жолы өз басым өте жақсы демалдым. Мен 3 жыл бойы демалыссыз жұмыс істедім. Осы жолы штатта болдым. Кейін Египетке жол түсті. Онда негізі түсірілім болатын еді, бірақ техникалық себептерге байланысты болмай қалды. Есесіне демалдық. Сосын Францияда жұмыс істедім. Әрі жақсы тынықтым. Ал шілде айында Италияға бардым. Онда тіпті керемет, ештеңе істемедім. Тек тамаша демалыс болды. Күніне пицца, спагетти жеп, кәдімгіде 7 килограмм салмақ қосып алдым. Ол менен көрініп те тұрған шығар, бірақ ол үшін мен алаңдамаймын да. Осылайша өнімді демалыстан оралған Әсел сүйіктісіне білек сыбана кірісіп кеткенін жеткізді. Арай Жұмашқызы, Бекболат Әлімқұлов, Headliner.